Елбасы жолдауы агроөнеркәсіп кешенін дамыту үшін жаңа мүмкіндік. Ақмола облысының ауыл шаруашылығы өнім өндірушілері осындай пікірде. Отандық кәсіпкерлікті дамыту бағытындағы жоспар Көкшетаудағы қалалық сүт зауытында талқыланды. Бұл кәсіпорын нарықта 20 жылдан бері табысты жұмыс істеп келеді. Қазір 30-дан астам өнім шығарып отыр. Әсіресе сары май мен балмұздаққа сұраныс жоғары. Кәсіпорын ұжымы мемлекет басшысының қолдауы ауыл шаруашылығы саласының әлеуетін арттыруға тың серпін беретініне сенімді. Бұл мемлекет қолдаулар біз үшін үлкен демеу болмақ. Кәсіпкерлікті дамыту үшін агроөнеркәсіп кешені төңірегінде жаңа бағдарламалар қарастырылып отыр. Бұл біз үшін үлкен мүмкіндік. Бастысы барынша еңбектеніп, мол өнім беру қажет. Экспорт әлеуетін арттыруға қатысты мемлекеттік жобалар бар. Қазір біз осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз.